Қызылорда облысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күшейе түсті. Соның нәтижесінде парақорлық сипатындағы қылмыстар өткен жылмен салыстырғанда екі есеге азайған. Бұл туралы құзырлы орган өкілдері мәлімдеді. Қоғамның індетіне айналған жемқорлықпен күресте өңірде ауқымды шаралар атқарылуда. 8 айдың ішінде облыста парақорлыққа қатысты 40-қа жуық қылмыстық дерек анықталды. Көз қысты, бармақ басты әрекетпен мол ақшаға кенелгісі келген 37 адам заң алдында жауапкершілікке тартылды. Дегенмен аймақта сыбайлас жемқорлықтың жайсыз статистикасы едәуір төмендегені байқалады. Облыс аумағында сыбайлас жемқорлық қылмыстық құқық бұзушылықтардың күрт төмендеуіне қол жеткізілді. Ол превенция бағытындағы терең талдау жұмыстарының нәтижесі. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті парақорлық тәуекелдерінің алдын алу бағытында 7 мемлекеттік мекеменің жұмысына сыртқы талдау жүргізген. Соның нәтижесімен 28 ұсыныс енгізіліп, олардың жұмыс процесіндегі кемшін тұстар түзетілді. Әсіресе бюджет қаржысының мақсатты жұмсалуы мен мемлекеттік сатып алу жүйесі қатаң бақылауда. Осы жылғы жүргізілген жұмыстардың бір бағыты ол мына мемлекеттік сатып алудың ашық көздері арқылы мониторинг жасау. Осы платформадағы көптеген мәселелерге біз тікелей ұсыныстар жасадық. Соның нәтижесінде 200 миллион теңгенің үстінде мемлекет қаражатының тиісті бағыттарға қарай жұмсалып үнемделуі мүмкіншілігі пайда болды. Сондай ақ құзырлы орган өкілдері кәсіпкерлердің де мүддесін қорғауға баса мән беріп отыр. Protection Business and Investment жобасы шеңберінде түрлі әкімшілік кедергілерді жоюға ықпал жасап, өңірдегі 21 инвестициялық жобаны сүйемелдеуді өз міндетіне алып отыр. Қызылордадан Әділбек Сергұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.